Облыстык ардагерлер кеңесинде халкаралык карттар күнүнө арналган карттарым асыл казынам атты иш-чара өттү. Облыстык ардагерлер кеңесинин төрагасы Оралды Турсунулу Төрегожин сөз сөйлөп, казыркы кезде биздин мемлекетибизде карттарга үлкөн мән берип, көңүл аударып, жан-жакты үкмөт тарапынан камкорлук жасалууда. Казакстандын өсүп өркөндөүүнө, элибиздин бейбитчилик, тыныч өмүр кешүүнө өз үлестерін қосқан ардақты да аяулы қарттарымыздың арқасы деп атап өтті. Облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі Клара Бейімбетовна Аймурзина сөз кезегін алып, құрметті ардагерлер, сіздердің әрқайсыларыңыздың облыстың өсіп өркендеуіне қосқан үлестеріңіз бен еңбектеріңіз ерен, талай жасты тәрбиелеп өсіріп, жастардың патриоттық сезімдерін ояттыңыздар. Бүгін еңбектеріңіздің зейнетін көріп отырған шақта да, сіздер ұрпақтарыңызға игілік пен ізгіліктің, пайым парасаттың үлгісін танытудан жалыққан емессіздер деп, ардагерлерді мерекелерімен құттықтады. Слово предоставляется Еремееве Тамаре Яковлевне, труженице тыла, ветерану труда. Тамара Яковлевна рассказала о том, как трудно жилось в годы войны и в послевоенное время. Но поколение людей, живших в то время, не теряло своей веры в светлое будущее. Всех присутствующих Тамара Яковлевна поздравила с Днем пожилого человека и пожелала здоровья и благополучия. Тамара Яковлевна – удивительный оптимист. Ей уже 86 лет. Армысыздар, құрметті ардагерлер, қарттарым асыл қазына батты бүгінгі мерекемізді ашуға рұқсат етіңіздер. Уважаемые ветераны, торжественное мероприятие, посвященное Дню пожилого человека, считать открытым. Қарттарым, жүректерің неткен дархан, көтерген тұрмыс жүгін сенің арқан, жолыңды жүріп өткен қарасам мен, оқитын келешекте бір дастан, таң атып, күнде шыққан өздеріңе, жандап жұлдыз жанған көздеріңе, келмедің көптен бағын самал болып, өзге жастар айтқан сөздеріңе. Уважаемые ветераны, от всей души поздравляю вас с ежегодным праздником, Днем пожилого человека. Желаем вам здоровья, долголетия, благополучия, теплоты и внимания близких. Пусть они радуют вас, а не урядицы обходят ваш дом стороной. Сколько прожито лет, мы будем считать, очень хочется нам в этот день пожелать не стареть, не болеть, никогда не скучать и еще много лет этот праздник встречать. Будьте счастливы! Қарттар біздің асыл қазынамыз. Олай болса, осында отырған ағаларымыз бен апаларымыздың мейрамы құтты болсын!
Thank you.
сад, это